костюм шалбарымды киіп аламын да, концерт басталмас бұрын мына декорацияның ар жағында өзі бір саңылау болады. Мені көрмейсіздер, мен сіздерді көріп тұрамын. Енді үйренуім керек қой, сіздердің келіп, бірден шыққанда біткен кезде, өзім представьте, 3000 адам отырғанда не айтарын білмей қаласыз. Сонда келіп қарап, тұрам бүйтіп, сіздер келіп отырып атасыздар. Сіздердің келіп отырып жатқандарыңыздың өзі бір концерт қой, кәдімгі бар ғой. Расымен кәдімгі өздеріңіз байқамайсыздар ау деймін бар ғой. Кәдімгі бір-біріңіз деп атасыздар, кәдімгі ол ана есікке кіріп кетеді, ана есіктен шығып, ана есікке кіріп кетеді, мына есіктен кіріп, мына есікке кіріп кетеді, сөйтіп орындарын тауып алдыңыздар ғой. Сонда мен бір байқағаным, осында партерде отыратын көрермендер келіп отырып отырғанда, банағы концертте де қазірде бір кішкене андай бір мақтанышпен бір отырып атасыздар ғой. Партер деген секілді. Арттарыңызға қарап бүйтіп кәдім бар ғой. Аналар қалай отыр екен, не көрейін деп отыр екен деген секілді. Шынымен сондай кәдім, еще бүйтіп. Сонда артыңызға қарағанда көрсін мені, мен партерге алдым. Таныстар бар шығар, іші күйсін деген секілді. Ана галерея жаққағын көзін алмайды, біреу барып отыр ма екен ана жерде деп. Ана белетажда отырғандар, белетаж. Негіз белетаж, негіз қазақ ойлап тапқан белден келетін этаж ғой. Мына белетажда отырғандар да мақтанышпен отырады олар. Олар алдына қарамайды, олардың да қарайтын жері бар, олар балконда отырғандарға қарайды. Біз өзі байқайсыздар ма? Ешқашан алға ұмтылмаймыз ғой, өзіміздің артымыздағы қарап шүкіршілік етеміз бір ғой. Баяғыда сондай еді бір кішкене нашарлау тұратын бір көршін тауып аласың да, осыған қарағанда шүкіріміз ғой әйтеуір құрсын. Қазақстанға әйтеуір, Қырғызстан мен Өзбекстан рахат әйтеуір, солар қарағанда жақсымыз ғой деп жүре береміз бір ғой. Басқа бір алға қарай, басқа мемлекет секілді болайық деген ондай жоқты. Бір мақтаныш бар. Ана балконда отырғандардың өздерінде де мақтаныш бар ғой. Өйткені оның ар жағында отырған балконда отырғандар бар баш. Ана аэропорттың қасында отырғандар. Олар кәдімгі бар ғой. Олар жан-жағына қарайды, ешкім жоқ. Концерт басталғанша телефон қарап отырады, ешкім көріп қоймаса екен құрсын деп жаңа. Жалпы кім қай жерде отырса да сыйлап келгендер, мына галереяда отырғандар, мына жерде отырғандар ең рақат ана кісілердікі. Олар мына залды да көріп отыр, сахнаның артында көріп отыр, не болып отырған. Шынымен сөйтіп отыр. Бана көрген мәз, екі көздер сендерде еще, мұн жақта еще. Кім шығайын деп отырған сендерге дейін бұрын біліп отыр. Негізі партерге емес, ана жерге алу керек еді бар ғой негізі. Негізі байқап отырсам, мен бана концертте әр жерге отырып көрдім. Балконға да отырдым, ана жақтаға да отырдым, ана жерге. Әр жерде әртүрлі көреді екенсіздер мені. Мысалы, мына жерде отырғандар, сәлеметсіздер ме? Мен әртүрлі көрінемін. Мына жерде отырған кісілер Қырымнан көреді ғой. Бұлар ойлап отырады. Тұрсынбек кішкене семіріп кетті ғой деп. Не істейтін? Қырымнан көріп отырған, бетімді көрмейтін деп. Семіріп кеткен екен ғой кішкене. Мына партерде отырғандар, олар айтады. Бұлай, бой кішкентай сияқты еді, ұзын екен ғой деп отырады. Өйткені астынан көріп отырған. Қыздар да фотоға түсіргенде кішкене отырып түсірші дейді, бой ұзын көрінеді ғой енді. Секреттер ғой, айтпай-ақ қояйын, ладно. Ана белетажда, балконда отырғандар, олардың ойы кішкентай екен ғой дейді. Солай көрініп тұрмын ғой. Ал енді ана жақта отырғандар, олар бүйтіп қарап отыр. Мынау өзі вообще Тұрсынбек пе, Тұрсынбек емес пе деп жаңа. Әйтеуір кім қай жерде отырса да қош келдіңіздер әзіл кешке. Рахмет баршаңызға.